Биыл Ақтөбе облысында дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша 115 жас маман жұмысқа орналасады. Оларды көтерме ақы және баспанамен қамту үшін 900 миллион теңге қаралған. Қазір ауыл аймақта мұғалімдер мен дәрігерлер, ветеринарлар және мәдениет саласының қызметкерлері тапшы. Марта Бектемір болашақ биология пәнінің мұғалімі. Биыл жоғары оқу орнын аяқтап, туған жері Жарлы ауылында еңбек жолын бастамақ. Оқуда озат студент үнемі түрлі шаралардың бел ортасында жүреді. Туған жеріңе барып қызмет ету, ол біздің әрқайсымыздың бойымыздағы парыз борыш деп есептеймін. Содан кейін барып дипломмен ауылға жобасына артылып отырған үміт үлкен, сенім мол болғаннан кейін мен өз білімімді, креативті ойларды неге туған жеріме апарып, ауылыма апарып жандандырмасқа деген ой бар. Дипломмен ауылға жоғарғы және кәсіптік оқу орындарын бітірген түлектер үшін тиімділігін дәлелдеген бағдарлама. Былтыр 128 маман ауылда жұмыс тауып, баспанамен қамтылды. Біз өзіміздің түлектерімізбен байланыстамыз. Олардың барлықтары 1-2 жыл жұмыс жасағаннан кейін ауылда әкімшілік қызметте. Ал кейбіреулері енді соңғы уақыттарда мектеп директоры конкурсына да түсіп жатыр. Бұл дегеніміз ауылдық мектептердегі жаңа көзқарастың қалыптастығының дәлелі деп білеміз. Тағы бір қуантарлығы, қазіргі жастардың барлықтары үшін айлық маңызды, бірақ та бізден кейінгі буын үшін құндылық та маңызды. Олардың барлықтары өмірлік бір миссияларын іздеп жүр. Ал биыл аудандардан 115 маманға сұраныс түскен. Қазір медицина білім саласынан бөлек ауыл шаруашылығында кадр тапшылығы өзекті. Бұл Темір, Ырғыз, Әйтекеби және Мәртөк аудандарына тән проблема. МРП-ның мөлшері өсуде, яғни былтырғы жылы 1500 МРП берілген болса, бір маманға. Ол осы 2024 жылдан бастап, егер аудан орталықтарына баратын болса, 2500 айлық есептік көрсеткіш, ал ауылдардың өзіне баратын болса, 2000 айлық есептік көрсеткіш есептелуде. Сол үшін 950 миллион болып өсіп тұр. Бұл жыл енді басталып келе жатыр. Әзірге жоспар бойынша 115 маман. Ол өсуі мүмкін. Бағдарлама аясында жоғары және кәсіптік оқу орындарының түлектері жұмыспен жазда қамтылады. Бір айдың ішінде өтініштер қабылдау науқаны басталады. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе 24 кезет.